Так, Урусты мынадан ше? И мынадан. Ема! My God! Достар, біз осыны күттік қой, міне, қымбат машинаны түсіруді. Так, бұның бағасы бізде Алло. 64 миллион. О, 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 о. Ал мінекей, Мади, біздер жетіп қалдық контейнерге. Бүгін, в общем, контейнердің потологын қоямыз ғой. Бәріне сәлем, достар, бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Сіздермен мен, Рамазан, менің қасымда Мади. Бүгін біздер Радмир серверінде ойнауды жалғастыратын боламыз. Йо, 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 қалайсыңдар, достар? Иә, достар, мінекей, біздер контейнер жаққа Мади екеуміз қонып келдік. Уф, ема, әдемі посадка болды, иә? Легкий посадка болды ғой кәдімгідей. Короче, достар, бүгін біздер ұзақ уақыт бойы болмаған контейнерді ашатын боламыз. Яғни, үш үштен емес, потолок бүкіл контейнерді бірден ашатын боламыз. Достар, видеоға сразу лайктарды басуды ұмытпаңыздар, және де каналға тіркеліңдер, подписаться кнопкасын басып, контейнерді көп күткендер болса, мына жақта эвакуатор жүр ғой. Менің Бугатти Мистралымды алып кетпесін. Назарларында 12 элитный контейнер, осының барлығын Мади екеуміз ашатын боламыз, көреміз не түсетінін. Енді бүгінгі видеода осыдан қымбат машиналар түсе ма, соны көретін боламыз. Ал біздер видеомызды бастаймыз. Бүгінгі видеоның спонсоры Brixbet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, менің Рома X промокодымды терсеңіздер, сіздерге алғашқы депозитке 260 мың теңгеге дейін бонус береді. Сол үшін регистрацияға міндетті түрде Рома X промокодын теріп, бонус алыңыздар. Сілтемесі закрепленный комментарияда. Достар, менің қалтамда 186 миллион бар, ойлаңыздар, 186 миллион. Ол деген негізі мой домда біз үшін потолок емес, негізі менің банкімде әлі ақша көп, миллиардтаған ақша жатыр. Ну, енді кішкене бір 10 пайызын алып келгенім ғой контейнерге деп. Мелочын ба, мелочын? Мелочь қой, мелочь. Бір контейнердің бағасы, достар, қараңдар, мой домда 12 миллион доллар тұрады. Ойбай, мына жақта рубль екен ғой. Ал Радмирдің Америка серверінде ол жақта 3,5 миллион доллар. Сосын байқайсың ба, Рома? Ана жерде сендер ең қымбат түссе Кибертрак емес па? Иә. А бұл жерде Бугатти. Иә, достар, бұл жақта Широн. Бугатти, Широн, Ламборгини Сиан сондай түсуі мүмкін контейнерден. Ал Америкада ондай машиналар түспейді, өкінішке орай. Так, все, соңғы контейнерге ақшамды тіктім, менде 42 миллион ғана қалды. Енді осы 12 контейнерден қандай машиналар түседі екен көрейік, достар. Широн может 2-3 рет түсіп қалуы мүмкін. В общем, жолымыз болғанға дейін ғой. Ал кеттік, ал бастайтын боламыз. Сразу сразу ашып тастаймыз. Так, открыть, и бізге Сразу мане. SVJ 29 миллионға, прикинь, достар. Че там, аламыз да сатып жібереміз ба? 29 миллион сатып жібердік, достар. 29 миллион, ойлаңыздаршы. Так. Oh my Минус емес. God! Купешный Rolls Royce, достар. Бұның бағасы 14 миллион, нормальный 2 миллион окупқа шықтық. Енді мынаны көрейік. Так, Porsche Ай, минус, 911. Минус. Так, мынау бізде минус 8 миллион 700 дейді. Ну, по идее, екі контейнерде окупқа Плюстасың. Шықтық. Нормально, плюстамыз пока что. Ал, так, Урусты, так, Ай. Минус 10 миллион, 2 миллионға минустамыз. Ал мынаны көрейік. Еба! О! Так, не мынаның артында тұрған? Так, артында тұрған онша емес машина ғой деймін, иә? О, иә. Артында тұрған 600 онша емес мың. Машина. Так, 12 миллион 130 мың дейді. Нормально, 130 мыңға плюстамыз. Так, давайте мынаны көрейік. Так, тағы да О, бізге Porsche нормально. Taycan Turbo түсті, 11 миллион 500, 500 мың минустамыз. Че-то, достар, нормально кетіп отыр контейнерлер. Жоқ, негізінде плюстасың ғой былай қарасаң. Плюстан пока что, Давай. иә. Так, Майбах түсті бізге. Ай. 7 миллион 150 мың дейді, арзан бұл бізде. И мынаны көрейік. Так. О, Феррари. Oh my God, 16 миллион, нормально, достар, нормально. Так, мынаны көреміз. Е, ой, Ема. бірақ мынау арзан, арзан, иә? 5 Ә, миллион 200 арзан. дейді, арзан, достар. Ең арзан машина осы болған шығар, мінекей. Так, мынаны көрейік ал. Открыть. Так, тағы да бізге Ема. AMG GT түсті. Енді мынаны көреміз. И бізге қайтадан Майбах түсті. Қайтадан. Так, менің қалтамда 168 миллион. Мен оқып да, менде неше болды басында? 150 бір нәрсе болды ғой. Жоқ. Ал енді соңғы контейнерді көретін боламыз. Открыть, и бізге Ема. говно машина түсті, прикинь, 12 миллионға 630 мыңның Ема. машинасы. Ой, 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 достар, бұл бізде өте жаман. Так, менің қалтамда қазір 168 миллион бар. Сонда біздер басында неше ақшамен келіп едік? Кімнің несіне, давайте комментарий жазып кетіңіздер. Біздер тағы да контейнерлерге қоятын боламыз. И давайте сразу барлығын поставить етіп аша беретін боламыз. Ал, достар, қалтамда 24 миллион 660 мың қалды. Барлық контейнерге ақшамды тігіп тастадым. Ал енді бастаймыз, кеттік ал. Екінші партия кетті. Так, бізге Урус түсті. Ай. Так, ну, по идее, жаман емес, нормально. 10 миллион, 2 миллион минустамыз. Ондай қатты. Ухо-хо-хо. Фантом Плюс. 16 миллион, нормально, нормально. Плюс. Так, одан кейін бізде Tesla Model X Не? 7 миллион 150 мың дейді. Так, енді келесі контейнерлерді ашатын боламыз. Так, бізге тағы да купешный Rolls Royce 14 миллионға, и одан кейін бізге AMG GT 5 миллион 200 дейді. Достар, осындай контент сағынған шығарсыздар, иә, қаншама элитный контейнерді ашуды. Ема. BMW X7 түсті, 5 миллион 500 мың дейді, AMG GT-дің бағасымен бірдей. Так, екі машина бізде, X7 и Porsche 911 бізде. Бізде 14 миллион 200, нормально, 2 миллион 200-ге плюстамыз. Так, Rolls Royce О. Cullinan 16 миллион дейді. Так, сат жібереміз, біздің қалтамызда 122 миллион. Так, походу біз қазір минусқа кететін сияқтымыз бар ғой, өзіміздің ақшамызды қайтара алмайтын сияқтымыз. Так, открыть, көрейік. Урус Ема, минус. 10 миллион, 132 миллион қалтамызда. Так, Lamborghini SVJ ма? А, Huracan екен. Иә. 14 миллион Huracan. 300. Так, 147 миллион болды менде. Так, біздер минустамыз, иә, 5 достар. миллион. Біздер минустамыз, біздің қалтамызда 152 миллион, бағана ғана 168 ба, сондай болып отқан еді. Ал, достар, келесі партияны жалғастыратын боламыз. Открыть, и бізге сразу AMG GT түсті. Так, Rolls Royce О. 14 миллион, AMG GT тағы да, ё-моё, Ема. AMG GT, Бес достар, рет түсіп жатыр вообще уже. шыққанын қалап отқан жоқпыз бар ғой, түсіп жатқанын. Әйтпесе қайта қайта түсіп жатыр бізге. Так, о, нормально, Huracan нормально. Так, Tesla Model X 7 миллион 150 мың, BMW Бә. i8 8 миллион 500 дейді. Ну, хотя бы AMG GT-дің қасынан BMW i8 нормально болды. Так, открыть. Қашан Rolls Royce? Huracan. Ойбай, қашан бізге Chiron, Lamborghini Sian, солар түседі екен, е? Ка береді ау осы Сол соғысында, беріп береді қалса, ау иә, осы. беріп қалса, иә, сөйтіп, иә. Че-то әлі бермей О! жатыр. Феррари түсті 16 миллионға, нормально. Біздің қалтамызда 110 115 мың. Ойбай, 115 миллион. Так, тағы да Феррари, Нормально. прикинь, нормально. 131 миллион болды қалтамызда. И тағы да Нормально. О, 147 Давай. миллион. Кеттік ал. Широн. Открыть, и бізге түсті. Мына Ема! Lamborghini қымбат тұрады, достар, бұл бізде 40 миллион ба? 35 миллион. Ух, потолок, потолок. Біздер плюстамыз, 183 миллион, достар, прикинь. Ал біздер келесі партияны жалғастыратын боламыз. Біздің қалтамызда артық ақша 39 миллион, қалғанның барлығына ақшамды құрттым ашуға. Ал открыть басаймыз. Біздер Lamborghini Huracanмен бастадық, нормально окуптамыз. И біздер минустамыз уже 10 миллион. Ну, пока что 2 миллион минустамыз. Так, Lamborghini. Ойбай, ойбай, О. ойбай. Rolls Rolls Royce. Royce Phantom, Lamborghini деп, о, уже тілім байланып қалды. Кеттік ал, открыть. Так, бізде Урус Міне түсті. Lamborghini. Урус түспей ақ қойса екен бар ғой. Урус түспей ақ қойшы. Rolls Royce пен чисто не түсе беріңдерші. Lamborghini түсе беріңдерші. Так. О, Ема, четко, нормально, четко. нормально. 24 миллион 500 мың, достар. Біздің қалтамызда уже 127 миллион, прикинь. Так, кеттік ал. Бізге Тайкан түсті 11 миллионға. Четко. Так, келесі. О, Ема. че-то четко түсіп жатыр, байқадың ба? Нормально оқып қашып жатыр біздер. Близко, жақында. Ой, бұл Ой. 2 миллион 500, достар. Шевроле түсіп қалған ғой бізге. Так, кеттік ал. 180 миллионға дейін барамыз ба? Так, Майбах па? О, 7 миллион 150 мың дейді. 170, 180 миллионға жетсек топовый болушы еді негізі, по идее. Так, Ой. нормально, нормально. 178 миллион. Все, болды, 180 миллионға жеттік қой. Әп, бәрекелді, нормально, нормально. Негізі, достар, біздің мақсатымыз бұл жақтан Bugatti Chiron немесе Lamborghini Sian, ең қымбат машинаны ұтып алу, бірақ че-то ұта алмай жатырмыз бар ғой. Че-то Rolls Royce, анау мынау, солар ғана түсіп жатыр. Әйтпесе негізі Lamborghini Sian, Bugatti Chironдар түсіріп алуға болады негізінде. Ал кет, келесі партия бізде, открыть, и бізге түседі Ferrari 18 О. миллион, нормально, нормально. Так, одан кейін Huracan Huracan. 14 миллион 300, четко, достар. Так, Porsche 911 Porsche. Слабо, слабо, 8 миллион 700 мың дейді. Өте аз. Кеттік ал. Так, Урус түсті. Нашар, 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 нашар. Так, мынаны көреміз. Rolls Royce нормально. Әдемі, әдемі. Так, открыть, и бізге BMW X6 ма, Бәле. X5 па? X5 екен, 2 миллион 150 мың дейді. Ойбай, неге аз мынау? Так, қалтамызда 110 миллион болды ма? Пока что нормально, достар, пока что нормально. Так, Урус, минустамыз. Блин, Lamborghini түсіп кетсе екен. Сиан ба? Че-то түсу шансы Bugatti, аз болды. Chiron, давай. Түспей жатыр ғой сол, 14 миллион. Так, қалтамызда 143 миллион болды. 180 миллионымызды қайтара аламыз ба? О, нормально, нормально. О, 20 миллион 800 дейді, прикинь. Базар жоқ. Ебать, четко. Так, Урусты, мынадан ше? И мынадан. Ема! My God! Достар, біз осыны күттік қой, міне. Қымбат машинаны түсіруді. Так, бұның бағасы бізде Алло. 64 миллион. О, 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 Ал мынаны. Қазір біздер мынаны сатсақ, біздің қалтамызда 200 миллион болады. Короче, бұл машинаны аламыз, әрине. Забрать дейміз да, ал мынаны сатамыз. Көрдің ба, байқадың ба, қандай кезде біз окупқа шықтық? Бір контейнерді сатып жібермей, екінші контейнерді ашқаннан кейін. Көрдің ба, байқадың ба? Байқадым, байқадым. Басымды шайқадым. Ал кеттік, ал, достар, бастаймыз. Тағы да қымбат машинаны бізге бұйырсын. Давайте сразу сатпай, сразу ашып кете беретін боламыз. Қандай окуп болып қалады, может, окуп болып қалар деген сияқты ғой, көреміз. Ал так, бізге Ема, так, сатпа, сатпа, сатпа. Уже уже окуп емес қой мынау. Ол уже окуп емес. Ойбай, үшеуі де окуп емес, достар. Ема. Ужас болып жатыр, че-то ужас болып жатыр. Бір қымбат машина ұтқаннан кейін көтіңді қыс деді ғой деймін бізге. Ё-моё, ема. Ойбай, ой, достар, құрысын, сатайық бәрін. Мынау вообще қате болды ғой мынау. Біздер бір рет жаңа шанс болып қалып еді, контейнердің артынан контейнер ашу деген, сатпай ашу деген ше. И қазір сатпай ашып, до конца кетіп бара жатсақ, одан сайын говно болып бара жатыр ғой контейнерлер. Забрать деп қойдым байқамай. Ёптігідік, урыстап алғансың ғой байқамай. Жаман минустамыз. 58 миллион. Ема. Жаман минусқа кетіп қалдық, е. О! Құрысын, былайынан аша берейікші, осылайынан аша берейікші. 20 Осылай миллион. нормально сияқты. Так, урус. Нормально. Урус көп түсе береді, байқадың ба? Иә. Так. Осы Майбах. 7 миллион. Так, X7. Ой. А, X5 екен, 2 миллион дейді. Мә, Мына жерде әдемі болады. жаман минусқа кеттік, е. Так, екі машина түсті. О, Не машина екенін білмеймін, артында Линамен. розовый. Майбах па? Майбах, иә, 23 миллион болды. Пока что нормально. Қара. Открыть, и бізге түсті Porsche Taycan. Нормально, достар. Достар, мына Урусты сатып жіберейін деп жатырмыз. Өйткені бізде ақша жетпей жатыр соңғы контейнерге. Так, государство деген басатын боламыз. Государство, продать, все, сатып жібердім. И ойбай, сонда да жетпейді екен ғой. Қарасаңдаршы, достар, мына контейнерге ақшам жетпей қалған ғой. В общем, давайте мынаны ашамыз да, сразу сатып жіберіп, и келесі контейнерді ашатын боламыз. Ойбай, сонда да жетпей тұр ғой. 11 миллион 390 болды. Так, Майбах түсті. Так, давай, мынаған қойып жіберейік, давайте. Мә, тағы да қымбат машина бұйырса екен, ёптігідік. Хуракан, нормально пока что. Так, кеттік, ал. Екі машина түсті, екі Porsche, 20 миллион болды, базар жоқ. Открыть, и бізге Rolls-Royce Cullinan, нормально, нормально, достар. Окупқа Әдемі. әдемі шығып жатырмыз почти. Так, енді мыналарды көреміз. Так, бізге Хуракан, базар Ема, жоқ. сияғымды ойлап қалдым ғой. Так, Калинан, 16 миллион, нормально. И Так, Ой. Майбах, 7 миллион. Давай, жеті везет мынау, мына жақта жеті, давай. Енді көреміз, ал, көреміз қазір қалай болады. Блин, BMW түспей ақ қойса екен бар ғой. BMW-лардың бәрі минус қой. Так, Rolls-Royce, әдемі. Давай. И жеті. мынау. Так, Panamera, Ой, 5 ой. миллион. Так, енді соңғы бағанағы тіккен контейнеріміз. Открыть. О. Так, артында не тұр? Мерс па? Мерс, иә. Мерс По екен, идее. иә, Майбах екен, 14 миллион 300 болды. Так, біздің қалтамызда 130 миллион болды ма? Ал, достар, енді соңғы шансымызды көрейік енді. Барынша тырысатын боламыз енді соңғы рет. Может, шықса, шығар қымбат машина, шықпаса, шықпайды енді, көреміз енді. Ал кеттік, ал, достар, соңғы контейнерлерімізді басатын боламыз. И бізге Урус түсті бастамасында. Нашар, нашар, нашар. Так, Калинан түсті, нормально. Әдемі. И давай, Широн, Широн. Жоқ, Мә. Фантом түсті, нормально. Соңғы екі контейнерге ақшамыз жетпей қалған болатын. Давайте мыналарға тезірек ақшамызды қоя салатын боламыз. Пока что мыналардың уақыты болам дегенше, мына үшіншісін ашып тастаймын мен. Так, бізге бұл жақтан охо-хо-хо, Mercedes Benz лимузині түсті. Продать, 32 миллионға әдемі кетті, достар. Ал кеттік, ал, мыналардың уақыты болыпты. И Rolls Royce. Так, нормально. Открыть, и бізге AMG GT. Ту, AMG GT-дан құтылдым ба десем, түспей қалып жатыр еді. Сразу түсіп қалғаншы. Так, екі машина. Rolls Royce О. пен Майбах. Базар жоқ, 21 миллион. Так. Давай, блин, AMG GT. Давай, не подведи, не подведи, не подведи. Тайкан. Ай. 11 миллион 500. Соңғы 3 контейнер қалды, достар. Соңғы 3 контейнер. Открыть. Бірінің артынан бірін ашатын боламыз. Так, Калинан мен. Давай. А, жоқ, Калинан ба? Иә, Калинан мен Майбах. Иә. Так. О, Феррари, Нормально. нормально. Давай, Широн или Сиан. Блин, блин. 8 миллион 700-ге сатамыз. И мынаны біздер 16 миллионға сатамыз. И мына екеуін 20 миллионға сатамыз да. Әрине, 23 миллион болды. Жоқ, достар, қателесіппін. Бағана контейнерлер бізде соңғы болмаған сияқты. Біздер Бугатти мен Сианды алмайынша что-то берілгіміз келмей тұр бар ғой. Сонда да тағы да соңғы рет көрейікші дедік. Так, 14 миллион 300, нормально. И AMG GT 5 миллион 200. Так, одан кейін Майбах 7 Майбах. миллион 150 мың. Так, пока что пойдет десек те болады. Так, открыть, и бізге... Ойбай, Шевролет, сен не істеп жүрсің мына жақта, Говно. айтшы. Так, көреміз, открыть. Так, Rolls Royce 14 миллионға әдемі сатылды. И Феррари, Феррари әдемі, осы Феррари құтқарады ше, Rolls Royce екеуі. Так, көреміз. Porsche Taycan. Келесі. Rolls Royce Калина, нормально, 16 миллион. И Porsche 911. Енді соңғы үш контейнер қалды, енді мынау точно соңғы рет, достар. Эх, түспейтін сияқты ғой, бермейтін сияқты ғой, иә. Мә, бүгін емес сияқты, короче. Өкінішті, өкінішті. Бүгін емес сияқты, иә, достар, бүгін бұйырмайтын сияқты. Ал енді соңғы контейнер, бар үмітім сенде енді. Достар, жоқ. Бұйырмапты. Сонда да бұйырмапты. Біздің қалтамызда 137 миллион. Өкінішті. Ну, енді мұнаймаймыз, не істейміз енді. Ал енді Bugatti Mistralға отырамыз да, бағана ұтып алған машинаға барып көрейік ал. Уф, соғуға чуть-чуть қалды ғой. Так, көрейік қалай жүретін. Мынау не машина бізде? Феррари ма? Или чё? А, Феррари, Феррари, Феррари. Дұрыс, Феррари екен. Так, қалай жүретінін көрейік. Так, от алдырамыз. Ойбай, ана тұғырымыз сияқты ғой. Жүрмейді ғой мына, Мади. Прикинь, жай жүреді мынау. Ау. Жай жүреді. Иә, білем. Отстой ғой мына, достар, мынаны сатып жіберу керек сияқты. Қанша? 64 миллион деп тұрды ма? Сонда бір бәле деп тұрды, иә? Иә. Ой, у. Ал осымен видео аяқталды. Сіздерге көп рахмет видеоның соңына дейін қарағандарына. Радмирдің Мой дом серверіне кіруді ұмытпаңыздар. Описаниядан осы ойынды жазасыздар и ойынға кірген беттен промокоды деген жерге басасыздар и осы жерге ағылшынша «Рома» деп жазып, «активировать» дегенді бассаңыздар, сіздерге ақшалай бонус беретін болады осы ойында. Міндетті түрде лайктарды басуды ұмытпаңдар, каналға тіркеліп, подписаться кнопкасын басып, сіздермен Рамазан және де Мади. Келесі көріскенше, давайте, достар. Пока.